Жұлдызыңды, алыстан нұр жүзіңді. Құрметті ағайын туыс, құда жекжат, нағашы жұрт, жиен бөлелер, бауырлар мен жора жолдас, дос құрбылар, әріптестер, көршілер мен достарым. Сіздерді аяулы анамыз Ұлзаданың 61 жас мерейтойына және қоныс тойымызға арналған ақ дастарқанымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той салтанаты 2024 жылдың 19 қараша күні сағат 18:00-де басталады. Мекен жайымыз: Астана қаласы, Ықылас Дүкенұлы көшесі 36, Шымкент тойханасы. Той иелері: Қонысбаевтар әулеті. Қымбат қой амандығың, аяулы анам. Сіздерді асыға күтеміз.